Ақша тіркелуге қатысты шикіліктер қарапайым халықты сенделтіп қойғаны жасырын емес. Қолданысқа енгенімен жетілмеген заңның зардабын халық көруде. Алматыда Алатау аудандық халыққа қызмет көрсету орталығында 50 жастағы ер адам қайтыс болды. Оқиға таңғы сағат 10-лар шамасында орын алған. Естеріңізге сала кетсек, Алматы облысында дәл осындай жайт болғаны белгілі. Үшінші топтағы мүгедек 59 жастағы ер адам ұзын сонар кезекті көтер алмай көлігіне келіп көз жұмған. Боролдай ауылындағы халыққа қызмет көрсету орталығындағы оқиғаны желдегілер жарыша жазып, қызу талқыға салды. Сарсанға салған уақытша тіркеудің басы қасындағы дау толастамай тұр.